ақмола полицейлері ұрланған телефонды іздеп тауып пәкістан азаматына қайтарып берді шетелдік әйелдің айтуынша ол мобильді құрылғыны облыс орталығындағы дүкендердің бірінде ұмытып кеткен ал жоғалғанын анықтап қайтып келгенде телефонын таппаған қыз бала дереу полициядан көмек сұрады шетелдік тәртіп сақшыларына оның телефонында көптеген маңызды ақпарат бар екенін және жоғалған нәрсе ол үшін өте қымбат екенін айтқан тәртіп сақшылары қысқа уақыт ішінде қаскөйді іздеп тапты ұялы телефон заңды иесіне қайтарылды пәкістан республикасының тұрғыны ұрланған ұялы телефон телефонды жедел іздестіргені және қайтарған үшін көкшетау қаласы полиция басқармасының қызметкерлеріне алғысын білдірді жетісу облысында жол апатынан бір адам қаза тауып екі адам жарақат алды жетісу облысының ақсу ауданында Hyundai туксон және Gaz 53 автокөліктерінің қатысуымен жол көлік оқиғасы болды алматы өскемен тас жолының 360-шы алпысыншы шақырымында кроссовердің жүргізушісі жүк көлігін басып озуға әрекеттеніп онымен жанама соқтығысып нәтижесінде жол жиегіне шығып кетіп аударылған елу жастағы әйел оқиға орнында көз жұмды hyundai жүргізушісі мен тағы бір жолаушы түрлі жарақаттармен жақын жердегі ауруханаға жеткізілді жол көлік оқиғасы ісі бойынша қажетті сараптамалар тағайындалып сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды маңғыстау облысы полиция департаменті ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасына жаңа туған нәрестені саудалау бойынша жедел ақпарат түсті оқиға төртінші мамыр күні сағат түскі бірдің шамасында облыс прокуратурасының үйлестіруімен полиция департаменті ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасының қызметкерлері жедел іздестіру іс шараларының нәтижелері бойынша жаңа туған сәбиді сатып ақша алған отыз бес жастағы күдіктіні ұстады оның тұрғылықты жерін тінту барысында заттай дәлелдемелер тәркіленді сондай ақ полиция қызметкерлері жаңа туған нәресте тапсырылған отыз жастағы күдіктіні де ұстады бала сот шешімі шыққанға дейін ақтау қаласының облыстық мамандандырылған балалар үйінде орналастырылады осы дерек бойынша маңғыстау облысы полиция департаментінде қазақстан республикасы қылмыстық кодексінің жүз отыз бесінші бабы екінші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды күдіктілерден мойындау жауаптары алынды сотқа дейінгі тергеу жалғасуда тергеу мүддесі үшін өзге ақпарат жария етілмейді қостанайда синтетикалық есірткі таратқан полиция қызметкері ұсталды ұлттық қауіпсіздік комитет департаменті және қостанай облысы полиция департаментінің қызметкерлерінің бірлескен операциясының нәтижесінде қостанай облысында синтетикалық есірткі таратты деген күдікпен полиция қызметкері ұсталды қазір осы дерекке қатысты қазақстан республикасы қылмыстық кодексінің 297 бабының бөлігіне сәйкес сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды